Қайырлы күн қыздар, сіздермен бірге бота. Мен бүгін сіздерге өте тез 30 минутта дайын болатын бауырдақ қуырдағын жасауды үйретемін. Ол үшін менің арнама тіркеліп, видеоның соңына дейін қарап, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бауырдақ қуырдағын жасау үшін бізге ең алдымен бауыр керек болады. Мен сиырдың бауырын пайдаландым. Егер сізде қойдікі болса, ол да жарайды. Бауырды осылай ірілеу етіп тураймыз, себебі бауыр тез піседі және қуырылған кезде тағы да майдаланады. Бауырдан кейін бүйрегімізді де турап аламыз, бірақ бүйректі майдалау етіп тураңыздар қыздар, себебі бұл бауырға қарағанда кешірек піседі. Сол үшін өзімізге ыңғайлы майдалау етіп тураймыз. Мінекей қыздар, мен осындай пішінде турап алдым. Видеода бәрі анық көрініп тұр. Одан кейін пиязымызды тураймыз. Қаншалықты пиязы көп болса, қуырдағымыз соншалықты дәмді болады. Мен бұл жерде үлкен 3 бас пияз пайдаландым. Өзіңіз дәміне қарай қоссаңыздар болады. Келесі кезекте картошкамызды тураймыз. Оны да қатты ірі қылып жібермей, әдемі көрінетіндей етіп, орташа пішінде турап алыңыздар. Бауырдағымызға мен чеснок қостым. Егер ұнатпасаңыздар, қоспай қоюға да болады. Біздің отбасымыз чеснокты сүйіп жейді, сол үшін мен осылай турап қосқанды жөн көрдім. Қызып тұрған қазанға 200 грамм майымызды құйып, оның үстіне бүйрегімізді салып қуырып аламыз. Балғын бүйректің үстіне тұз сеуіп қуырыңыздар, сонда ол тағы да дәмдірек, әрі өте ерекше қызыл болып піседі. Қазанымыздың бетін жауып, орташа отта бүйрегімізді 7-8 минут бойы қуырып аламыз. Бүйрегіміз дайын болуға жақындаған кезде оның үстіне пиязды салып, тағы да 3-4 минут бойы пиязымыз өлгенше қуырамыз. Пиязымыз 3-4 минут бойы қуырылғаннан кейін оның үстіне картошкамызды, бауырымызды саламыз дағыны, дәміне қарай тұз және чесногымызды салып, тағы да қуыруға қоямыз. Қуырылып жатқан кезде қақпағын жауып, орташа отта 15 минут бойы бұқтырып пісіреміз қыздар. Сол кезде бауырдағымыздың ішіндегі бауырымыз өте әдемі болып, жұп-жұмсақ болып піседі, әрі шикі болмай таза пісіп шығады. Мінекей қыздар, біздің бауырдақ деген тағамымыз дайын болды. Енді ыдысымызға салып, дастарханға отбасы мүшелеріне ұсынсаңыздар болады. Өте тез әрі дәмді болып шығатын асымыздың бірі. Сіз де жасап көріңіз. Асығып тұрған кезде ең тез дайындалатын тамақтарымыздың бірі. Ауызашарға үлкен кісілерге де дайындап берсеңіздер болады. Себебі бауырымыз да, бүйрегіміз де, картошкасы да өте жұп-жұмсақ болып, әрі нәзік болып піседі. Сіздермен бірге болған бота. Егер менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментария жазуды және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.